Салымшылар ақшасынан айрылып полициядан көмек сұрады. Тереу кезінде күдікті ретінде банк қызметкері ұсталған. Қазір кезде қылмыстық кодекстің алаяқтық бабы бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Банктардың бірінің менеджері сол банктың салымшысынан шотынан біраз уақыт, бірнеше ай уақытты ақша шешіп отырған. Шешіп отырған ақшасы 200 мыңнан 500 мыңға шейін шешіп отырған. Ай сайын жаңағы салымшы өзінің шотында ақшасын тексеруге барғанда ақша жетпейтіндігі анықталған. Сосын жаңағы ішкі істер органдарына келіп арызданды. Қазіргі таңда осы дерек бойынша Ақтөбе облысы полиция департаментінен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.